Хабарын жалғастырамыз. Еліміздің бір қатар өңірінде өткен аптада жел күшейіп біраз жұртты әбігерге түсірді. Президент боранда қалғандарды құтқаруда жанқиярлық танытқандарды мемлекеттік наградаға лайық деп тапты. Қасым Жомарт Тоқаев олардың бәріне шын жүректен алғыс айтып, жылы лебізін білдірді. Құтқарушылар, дәрігерлер, полиция және атқарушы орган қызметкерлері барлығы жұмыла еңбек атқарып жатыр. Тек Ақтөбе облысы бойынша жүздеген адам қар құрсауында қалған жолаушыларға көмек берді. Қазір аймақта ауа райы тұрақталғанымен өңірдегі екі ауданда әлі де төтенше жағдай режимі сақталып отыр. Аймақтағы ахуалды тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы айтып береді. Бауыржан Құдияров боранды күнде екі әріптесімен бірге омбы қар кешіп медициналық көмек күткен науқасқа асыққан дәрігер. Өзінің айтуынша ауыл арасында көлік жүре алмағандықтан жаяу барудан басқа амал болмаған. Ол 18 жылдық еңбек өтілінде Хұрымтаудың қатал қысына әбден үйреніпті. Қазір қызметіне адалдық танытқан медицина қызметкерлеріне алғыс айтушылар көп. Ұйтқып соққан боранды күндері төтенше жағдай полиция және әскери бөлімдерден 300-ден астам қызметкер күшейтілген режимде жұмыс істеді. Жағдай күрделене түскен ақпанның 7-сі мен 10 аралығында 161 адамды қар құрсауынан алып шыққан. Олардың арасында 17 бала мен жүкті әйелдер және шетел азаматтары бар. Қазіргі уақытта облыстың жылыту пункттерінде 210 адам, оның ішінде 19 бала бар. Жылыту пункттерінде адамдар азық-түлікпен қамтамасыз етілген. Қазір өңірде барлық бағыт бойынша жол ашық. Дегенмен Самара-Шымкент дәлізінің бойында әлі де мыңға жуық көлік тұр. Ақтөбеден Хұрымтау бағытына шыға берісте жиналған 900-ге жуық көлік түрлері бар. Олар әртүрлі себептермен кемпингте орналасқандар көліктерінен ақаулықтар шығып, сол себептен тұрған көліктер бар. Қазір олардың саны азаюда. Өңірде ақтүтек бораннан кейін жағдай тұрақтала бастаған, алайда екі бірдей ауданда жарияланған табиғи сипаттағы төтенше жағдай режимі әлі сақталып отыр. Атап айтқанда, Әйтекебе және Хұрымтау аудандарында 4 мектептегі спорт залының шатыры ұшқан, сондай-ақ 2 білім ұясының сайдинг материалынан салынған қаптамасы күшті желдің кесірінен ашылған. Қазір екі ауданда арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр, шығын көлемін анықтайды. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар.